Сырым ауданында 2-ші республикалық алаш барысы турнир аяқталды. Бұл спорттық сайыз Сырым Датұлының туғанына 280 жыл және мемлекет және ұлт қайраткері Жаханжа Досмұхамбетовтың 135 жылдығын арналды. Алаш барысы Сырым ауданының төл жобасы. Қазақ барысы жарысының аналогына айналған палуандар күресі жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Жымпитыда өткізілген алыптар айқасына тек өңір палуандары ғана емес, Қызылорда және Атырау облыстарынан халықаралық дәрежедегі спортшылардың қатысуы осы сөзімізге дәлел бола алады. Мақсаты кейінгі буынды алаш рухымен рухтандыру. Белдесулердің қай-қайсы да тартысқа толы болды. Палуандар алаш барысы деген бедері бар алтын белдікті ұту үшін боз кілемде барын салды. Көптің тағатын тауысып зор әсерге бөлген турнир қорытындысында бөрлілік белгілі палуан Темірлан Көлбай алаш барысы атағын жеңіп алса, өгіз палуан атағын сырымды қалып, Нұрымжан Ғаппасов өз қанжығасына байлады. Барлық жүлдегерлерге диплом және ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Өте қуаныштымыз. Өзіміздің елімізде, өзіміздің жерімізде осындай пойысты, белбеуді, медальді, жеңісті алып қалғанымызға. Енді бұл мен тоқтап қалмаймыз. Еңбектенеміз, алда мақсаттар бар. Соған қадам басамыз.